дәл қазір сағат 6:30, күнде күлімдеп шығып тұр. Ал 77 елден келген 2200 қатысушы дәл осы көрсетілген картадағы нұсқаулық бойынша жүріп өтеді. Ең бірінші, мінекей, жүзу алаңы 4 шақырымды құрайды, ал содан кейін барып жүгіру алаңына өтеді. Бұл жерде жартылай марафон қатысушылар 2 айналым жүріп өтеді, ал толық марафон қатысушылар 4 айналымда бағындырады. Яғни 42,2 шақырым. Ал веложарысқа қатысушылардың маршруты дәл осындай. Толық марафонға қатысушылар 180 шақырымды, ал жартылай марафонға қатысушылар 90 шақырымды бағындырады. Байқасаңыздар, жерлерде демалып тынығып алуға болатын медициналық көмек көрсетілетін орындар, сондай-ақ тамақтанып сусын ішіп алуға болатын жерлер бар. Жалпы бүгін 2000-нан астам қатысушы қатысады деп отырмыз ғой, олардың барлығы 16 сағат бойы тынымсыз қозғалыс үстінде болады. Жүгіреді, жүзеді, веложарысқа қатысады. Иә, сол 16 сағатты біз сіздерге 5-6 минутқа сыйғызбақшымыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Жексенбі күні таңғы сағат 6-та тұрып, суға жүзіп, велосипедпен жүріп, жүгіру деген сөз, ол біріншен денсаулықтың нығайтуына, спорттың дамуына үлкен үлес қосады. Сондықтан баршаңызға осы мереке құтты болсын. Енді өзіңіз қатысып көрмедіңіз бе? Мен 19 жыл қатысқан, бұл жол енді дайындалған жоқпын. Негізі қатысқан жақсы көрім, бірақ біздің келіп қолдағанымыз біз үшін бұл спортшыларға деген, бізге деген жақсы сенім деп білеміз. Астана. Нұрсұлтан қаласындағы Айронменге қатысу үшін алғаш рет 2019 жылы тіркелдім. Бірақ шара шегерілді. Сөйтіп осы аралықта мен Гамбург пен Португалияда өткен шарада Айронмен және Оушенмен атандым. Дәл осы дода менің өмірімді түбегейлі өзгертіп, жаңа шыңдарды бағындыруға себеп болды. Жалпы менің ойымша Қазақстанда өнер адамдарының ішінен бірінші адам өз айырылымынға қатысып тұрған деп ойлаймын. Сонда бірінші рет және мен біріншімін деп ойлаймын. Бірінші келем деген ой бар? Жоқ, бірінші келем деген ой жоқ, себебі бұл жерде профессионалдар, мен қазір негізгі топтамын, проф топтар әлдеқайда жылдам келеді. Қатысушылар Есіл өзенінен жүзіп өткеннен кейін дәл осы аймаққа келіп киімдерін ауыстырып, өз нөмірлері бекітілген велосипедтерді алып келесі кезеңге дайындалады. Иә, біздің байқауымызша бұл жерде қатысушыларға шапшаңдылық, қырағылық талап етіледі. Өйткені мен қарап тұрмын, белгіленген нөмірлер кішкентай ғана сандармен жазылған. Сондай-ақ бұл аймаққа жанкүйерлерге, бізге мүлдем кіруге болмайды, қатысушыларға кедергі келтірмеу үшін. Сондықтан олар барынша бүкіл назарын өздеріне аударып, келесі кезеңге 180 шақырымды велосипедпен бағындыруға аттанды. Иә, осындай тарлан болдарға қалай жанкүйер болмайсың? Кәнекей, алға! Жарысқа бізде үш команда, Қожахмет. Қожахмет 1, Қожахмет 2, Қожахмет 3. Демек, біздің отбасымыздан 9 адам қатысады. Сонда сіздің осы әулетіңізден, отбасыңыздан үш құрама шығып тұр, үш команда. Мінеке? Мені? Рекорд деп есімдегі. Қожахмет әулеті үш. Сіз бір ме? Екі ме? Үш ме? Бір. Екі. Бір қайда? Мені бір. Бір әулеттен үш команда шығып тұр. Мінеке топ. Яғни бүгін осы Айронмен халықаралық жарысында нағыз темір әулет атағын алмақшы. Ендеше сәттілік сіздерге. Біз бүгін өзіміздің папаларымызды қолдауға келдік Ақтөбе қаласынан. Қанша уақыт дайындалды? Жалпы осындай дайындық үстінде жүрген үнемі диета, үнемі спорт, ол қиын емес па ондай кісілерді қолдау? Жоқ, біз бәріміз бірге осылай отбасымызбен, балдарымызбен каждый неге жаңағы өтетін стартқа барып бірге осылай жанкүйер болып қолдаймыз. Өте керемет. Ал сендерге ше ұнай ма жарыс? Айронмен қашықтығын бір банан мен апельсин жеп бағындыра алмайсың. Тамақтану нүктелерінде арнайы гель бар. Ғарышкерлер тұтынатын тамаққа ұқсас.
ол бойға тез сіңіп, сергек болуға көмектеседі. Сондай-ақ белсенді қозғалыс кезінде ағзаға көп тұз қажет. Сондықтан триатлоншыларға тұзды печенье ұсынамыз. Мен 8 сағатта мәреге жетем деп жоспарлап едім. 13 минутқа кешігіп қалдым. Бірақ ең алғашқы болып келдім. Соған қарағанда нәтижем жаман емес деп ойлаймын. Айрынмен жарысының кезеңі де, дайындық процесі де адам мүмкіндігінің шексіз екенін көрсететіндей. Дәл қазір 77 елден келген қатысушыларымыз дәл осы мәре сызығынан аттап өтуде. Және дәл осындай біздің қазақтың батырларының дулығасы іспеттес медальді мойындарына тағып жатыр. Әркім өзі ойлаған межені бағындырды деп ойлаймыз. Барлығымыздың да бағындырар белестеріміз алда көп болсын.